Кепілдендірілген әлеуметтік пакет азық-түлік және тұрмыстық химия жиынтығы. 2020 жылы үкімет әлеуметтік көмек көрсетудің кепілдендірілген әлеуметтік пакетін енгізді. Ақпан айының 1-ші 10 күндігінде Бөрлі ауданындағы атаулы көмек алушы отбасылардың балаларына кепілдендірілген әлеуметтік пакет беріле бастады. Бөрлі аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Ольга Басимова бастаған қызметкерлер Пугачев ауылдық округіне келді. Ауылда атаулы көмек алатын 5 отбасының 8 баласына арналған әлеуметтік пакет тапсырды. Аудан бойынша 136 балаға осындай әлеуметтік кепілдік берілген әлеуметтік топтама шеңберінде азық-түлік жиынтығы таратылды. Тапсырыс берушілер анықталды. Аудан бойынша 3 тапсырыс беруші сатып алудың тұлғалардың тізімі үкіметтің қаулысымен бекітілген болатын. Сол тізім ішінен 3 мердігер, 3 өнім беруші таңдалып, бүгін мына Пугачев, Бурлин, Канай ауылдық округтер бойынша осы азық-түлік жиынтықтарды таратылу басталватыр. Ауыл тұрғыны Жанар Аяпова дүкенде еден жуушы болып жұмыс істейді. Жеті ананың баласы 2019 жылдан бастап көп балалы ана ретінде еш қиындықсыз жәрдемақы алуда. Енді кепілдендірілген әлеуметтік пакет балаларын азық-түлікпен қамтамасыз етуде үлкен көмек болатынын айтады. Ол соц пакеттің ішінде азық-түліктер болды, өте сапалы, салмағы да сәйкес, бәрі тізімге сәйкес, бәрін қарап алдық. Рахмет. Осылай көп балалы аналарға осындай көмек беріп жатқандарыңызға рахмет тағы да. Әлеуметтік азық-түлікті алуға келген 3 баланың анасы Ольга Михалченко де мемлекет тарапынан мұндай қолдау отбасы үшін аз көмек емес екенін айтады. Ну, конечно, сейчас это большая поддержка для нас. Әрине, біз үшін үлкен қолдау. 5 айлық бала күтімімен үйде отырғандықтан жұмыс жасауға мүмкіндігім жоқ. Жолдасым сырқатына байланысты жұмыс жасай алмайды, ауруханада есепте тұр. Мұндай көмектің әр балаға ай сайын берілетініне қуанып отырмын. Аталмыш әлеуметтік топтама тек атаулы көмек алатын отбасылардың жас ерекшелігіне қарай балаларға арналған. 1 жастан 6 жасқа дейінгі балалар айына 1 рет азық-түлік пен 90-ына 1 рет тұрмыстық химия жиынтығы беріледі. Азық-түлік жиынтығы жеміс пюресі, ботқа жүгері, арпа қарақұмық жармасы, сұлы үлпегі, бұршақ табиғи бал, печенье, сүт макарон. Пугачев ауылындағы көмекке зәру отбасыларға берілді. Бүгінгі таңда Пугачев ауылдық округінде атаулы әлеуметтік көмек алатын 5 отбасы бар. Соның 5 отбасының 8 баласы бар. Сосын және де Пугачев ауылдық округінде 19 көп балалы ата-аналар бар, отбасы, ауылдың кәсіпкерлері, ауылымыздың кәсіпкерлері, ауылдың көп балалы ата-аналарына, балалары бар ата-аналарына, жағдайы төмен отбасыларына азық-түлікпен, киім-кешекпен және де ақшалай көмек көрсетеді. Бұл күн әлеуметтік қызметкерлер Пугачевтен кейін Бөрлі Қанай ауылдарына барып, Бөрлі аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде тізіммен бекітілген отбасыларға кепілдендірілген әлеуметтік пакет тапсырды. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожаев, Қарашығанақ арнасы.